cevap verin Facebook'a kosup koysun. Aram söylüyorsun kese söylüyorsun söylemesin sol tösögünde jata bersin. Bırak kalk kay minut kay sekundda aramın kasına kim vardı sonun bärin kalk bilip oturuğa tiyis. Mine bilesizler менің өзімді тұтқындаудан бұрын биліктің жалдамалы жандай шаптары маған 4-5 наурыздарда келіп Әбілезовке қарсы сөйле деді. Бұны мен ғана айтқан жоқпын. Менің бұл сөзімді растап атақты журналист Ермұрат Бақидың өзі айтты. Серікжан Өстіп 5 наурызда келіп маған кембінің жалдамалылары келіп Әбілезовке қарсы сөйле деді. Не істеймін? Мен өз шаруамды білемін, Әбілезовті білмеймін. Бірақ осылар өстіп сен Әбілезовке қарсы сөйлемесең қиын болады, жұмысыңды тоқтатып ұстап кетеді деді. Мен айттым, былай-былай деп ақылымды айттым деп Ермұрат Бапидің өзі Facebook-ында жазған. Тура сол сияқты мені тұтқындамай тұрып Әбілезовке қарсы айдап салғысы келді. Менің жақтастарым мен Әбілезовтің жақтастарым жыңғыл құрған сияқты бірімізге біріміз дұрғысы келді. Ал мені тұтқындай сала Астанаға апарғаннан кейін тағы да наурыздың 20-сы Әбілезов өткізбекші болып халыққа үндеу тастап 20-сы, 22-сы, 23-сі наурыздарда ереуілге шығыңдар деген соған қарсы лекция сөйлесек босатамыз деді. Ал мен ол кезде тұтас дүние жүзі менің ұсталғанымды біле ме, білмей ме, менің өзім екіұдай болдым. Сондықтан мен тұтқындалғаннан кейін Әбілезовке қарсы сөйлеуге мен келістім. Неге? Оны мен бұрынғы лекциямда сөйледім. Себебі ол дүниенің дүмпуін қозғады. Жақтастарының оның да менің де жақ дүмпуін. Серікжаннан осындай хабар. Себебі менің сөзімді билік тарататынын білдім. Содан күттік. Күттік. Бір заманда азаттық соны деп жариялап кеп жіберді. Яғни менікі желіге салынды деген сөз. Алдымда мені мәжбүрлеп Әбілезовке қарсы сөйледі деген аудионы таратып кеп жіберді. Мені Әбілезовке қарсы сөйлетті, мәжбүрлеп сөйлетті, белгісіз қағаздарға қол қойғызып кетті деп таратып жіберді. Содан масқара болып ертесі әлгі жоғарыда Құдай тұр, Құдайдан кейін біз дейтін атын айтпайтын сұмырайдың көзі көгеріп келді. Тура көздің тұсында жұдырықтың ізі болып кәдімгідей көзі көгеріп келді. Бүйтіп дірілдеп сен құрттың дейді. Мен айттым, құрттым, рас құрттым, сені құрттым дедім. Сол бет сол жоқ болып, мүмкін өлтіріп тастаған шығар ол сұмырайды. Қазірге дейін оның бір дерегін біле алмай отырмыз. Қысқасы мен ол кезде тактикадан пайдаланып сөйледім, бұны лекцияларымда айттым. Әбілезовке қарсы сөйлеп тастадым және ақпаратқа таралуын күтіп отырдым. Себебі ақпаратқа Серікжан туралы хабар шығу керек, дүниежүзі мен тұтқындалғанымды білу керек. Күтіп отырдым, азаттық жариялай сала, нұр азаттық жариялай сала мені мәжбүрлеп сөйлеткендігін WhatsApp арқылы аудиомен тараттым. Себебі ол ақпаратқа шықпай тұрып мені мәжбүрлеп сөйлетті десем, ол сол беті ақпаратқа шықпай кетуі мүмкін еді. Менікі тактика болды. Тура сол сияқты, тура сол мені тұтқындамай тұрып Әбілезовке қарсы сөйле деген сияқты, тұтқындап алып Әбілезовке қарсы сөйле деген сияқты, Аронды да Әбілезовке қарсы айдап салу мүмкін, және плюс Серікжанға қарсы айдап салу мүмкін. Немесе Арон ана жақта білмейді, ей Серікжан сен менің ісіме кіріспе, Нұр Отанның қамқорлығында елбасының арқасында аман есен жатырмын міне деп сөйлеп қалса, демек бұның барлығы сау Арон емес. Аронның миына психотроптық дәрілерді берді. Сондықтан қазіргі Аронның қасында азаматтардың кім екендігі халық білуге тиіс. Кембі ма? Бұрынғы ұлтшылдар, қазіргі тырнақша ішіндегі ұлтшылдар, яғни сындырылған ұлтшылдар ма? Сатылған ұлтшылдар ма? Маймылдар ма? Кім? Аронның туысы болса кім? Қызы кім? Аты жөні кім? Жаңа қарындасы болса кім? Ал Аронның қасына келіп кетіп жүргендер кім? Халық білуге тиіс. Егер Аронға қандай да бір зұлымдық жамандық болса, соның кімнен келгендігін халық білуге тиіс. Және ол азаматтар